Өзін-өзі зерделеуге арналған 28 сұрақ. Бірінші, биыл алдыма қойған мақсатыма жете алдым ба? Өмірлік мақсатыңызға жету үшін жыл сайын алдыңызға түрлі мақсат қойып тұрғаныңыз абзал. Екінші, шамам жеткенше жоғары деңгейде қызмет көрсете алдым ба? Немесе өзім көрсететін қызметтің бір бөлігін болса да жетілдіре алдым ба? Үшінші, қолымнан келгеннің барлығын орындай алдым ба? Төртінші, басқалармен үйлесімді түрде жұмыс істеп, жемісті әрекеттестік орната білдім бе? Бесінші, бастаған ісімді кейінге қалдыру арқылы қызметімнің тиімділігі төмендетіп алған жоқпын ба? Егер ондай жағдай орын алса, қаншалықты деңгейде төмендеді? Алтыншы, мінез-құлқымды өзгерте алдым ба? Егер өзгерте алсам, қаншалық өзгерді? Жетінші, жоспарымды іске асыру барысында қаншалықты табанды бола білдім? Сегізінші, барлық жағдайда дұрыс әрі нақты шешімдер қабылдай білдім бе? Тоғызыншы, жұмыс тиімділігін төмендетуге әсерін тигізетін негізгі 6 қорқыныштың біріне жол бердім бе? Оныншы, шектен тыс немесе орынсыз сақтық танытқан кезім болды ма? 11-ші, қол астымдағы қызметкерлермен қарым-қатынасым дұрыс болды ма? Егер қатынасымыз көңілге қонарлықтай болмаса, оған кім кінәлі? 12-ші, жан-тәніммен тырыспағандықтан қылшылдаған қайратымды босқа шапқан кезім болды ма? 13-ші, кез келген жағдайдың алдын алып төзімді бола білдім ба? 14-ші, көрсететін қызметімді қаншалықты жақсарта алдым? 15-ші, шыдамсыздық танытқан кездер болды ма? 16-ші, қандай да бір жағдайда менмендік танытқан кезім болды ма? 17-ші, қол астымдағы жандармен қарым-қатынасым құрметке ие болатындай деңгейде болды ма? 18-ші, шығарған шешімдерім жай бір болжауға негізделді ме, әлде жан-жақты кесіп-пішіп шығарылды ма? 19-ші, уақытымды, шығынды немесе кірісті қаншалықты деңгейде бақылауда ұстай алдым? Аталмыш мәселелерде қаншалықты деңгейде кертартпалыққа бой алдырдым? 20-ші, текке тыраштанған кезім болды ма? 21-ші, келер жылы бұдан да артық табысқа жету үшін уақытымды дұрыс пайдаланып, қалыптасқан дағдымды өзгертуім керек пе? 22-ші, ар-ұятыма жат қандай да бір іс-әрекет істедім бе? 23-ші, маған төленген ақшадан артық қызмет көрсеткен кезім болды ма? Болса, қандай жағдай? 24-ші, басқаларға әділетсіз болған кезім болды ма? Болса, себебі қандай? 25-ші, егер өз қызметімді сатып алар болсам, осы көрсетілген қызметке көңілім толар ма еді? 26-ші, мамандығымды дұрыс таңдадым ба? Жоқ болса, себебі неде? 27-ші, менің қызметіме жүгінген адамдардың көрсеткен қызметіме көңілдері толды ма? Толмаса неге? 28-ші, табысқа жетер жолдың қай тұсына тақап қалдым? Рейтингті жасауда шындықты бұрмалауға тырысыңыз. Оны жасау барысында сізге ойын ашық айтатын шыншыл адамның көмегіне сүйенгеніңіз жөн.